2020 жылғы көлік салығын төлеу ағымдағы жылдың 1 сәуірінде аяқталған, алайда бүгінде әлі де төлем жасамаған автокөлік иелері бар. Толығырақ алдағы бейнематериалда. 2020 жылғы көлік салығын төлеу мерзімі 2021 жылдың 1 сәуірінде аяқталды. Автокөлігі бар 33 мың павлодарлық төлемді уақытында жасамаған. Оған қоса осы жылдан бастап көлік салығына қатысты салық кодексіне жаңашылдықтар енгізілді. Жыл сайын егер де біз үстіміздегі жылдың 31 желтоқсанына дейін көлік салығын жеке тұлғалар төлеуге міндетті болатын болса, қазіргі таңда бұл міндеттеме өзгертілді. Яғни жыл сайын жеке тұлғалар ағымдағы жылдың 1 сәуіріне дейін көлік салығын төлеу қажет. Қазіргі таңда қала тұрғындары көлік салығы үшін 890 миллион 600 мың теңге берешек. Салықты уақытында төлегендер мемлекет қазынасын 993 миллион теңгеге толықтырды. Но, к сожалению, есть определенная категория людей. Өкінішке қарай кейбір адамдар қаржылық қиындықтарға байланысты салық міндеттемелерін орындамаған болуы мүмкін. Осыған байланысты салық берешегі бар төлеушілерге қарызды шұғыл түрде төлеу қажет. Өйткені айыппұл әр күн үшін қосылып отырады. Задолженность, так как за каждый день начисляется пеня. Айта кетейік, төлемді 2-ші деңгейлі банктер арқылы, сондай-ақ е-салық азамат мобильді қосымшасы арқылы жасауға болады. Айым Дидарқызы, Әмір Ерланұлы, Ертіс ақпарат.